бесінші қабаттан аққан су бірінші қабатқа дейін құйылған. Комиссаров көшесінің тұрғындары үшін жылыту маусымы жайсыз басталды. Тұрғын үйдің жоғарғы қабатындағы үйде ешкім болмаған кезде жылумен жабдықтау жүйесіне арналған ысырмадан ақау кеткен. Болған оқиға үшін кім жауап береді? Көршілеріне бөлінген жөндеу жұмыстары мен жиһаздар үшін өтемақыны кім төлеуі керек? Мәселенің мән-жайын анықтап көрдік. Все льется с пятого этажа. Вот оно тут все вот так. Пәтерлерді су басу жағдайы кеше жексенбі күні Комиссаров көшесі 26-шы үйде орын алды. Тоқтамай аққан су тұрғындарға үлкен ыңғайсыздық туғызған. Это же ужас, это сколько нам это восстанавливать опять. Вот я и говорю, а вы только ремонт сделали. Бір жыл бұрын пәтерінде ауқымды жөндеу жұмыстарын жасаған Роман келтірілген шығынды енді кім өтейтінін білмейді ал. Романның үстінде тұратын қарт әжей үйінде болмай кілтің көршісіне қалдырып кеткен. Оқиға негізінен 5-ші қабаттан басталған. Пәтер иесі бұл жағдайда пәтер иелерінің кооперативін кінәлауда. Айтуынша олардың салғырттығынан бірнеше үйге шығын келіп отыр. Жағдайдың қалай болғаны туралы айтатын болсақ, өткен демалыс күні жаз мезгілінде ауыстырылған батареядағы ысырмадан ақау кеткен. Бірнеше сағат бойы аққан су пәтерлерді шайып өткен. Бір қызығы жексен бізде жылу берілген күні ешкім үйлерінде болмаған. Нас дома не было, так как су аққан кезде үйде болмады. 42-тің 30-ында көшемізде суық су сөндірілді. Үйіміз болса суық. Пикке хабарласып жылыту маусымының басталар күнін сұрағанда келесі аптада деп жауап қайырды. Мен бірден көршілеріме хабарладым. Осылайша адамдар сусыз отырған суық пәтерлерінен жақын туыстарына барып паналауға мәжбүр болған. Нәтижесінде күтпеген жерден пәтер иелерінің кооперативі тосынсый жасап, жылуды ескертусіз іске қосуға шешім қабылдаған. Болған жағдайға тұрғындар пәтер иелері кооперативін кінәлайды. Ал Арман пәтер иелері кооперативінде жылу беруді кейінге қалдыру туралы ештеңе хабарланбағанын айтып отыр. Никто ничего не говорит. Ешкім ештеңе деп айтпады. Теплотранзиттің жылытуды тарата бастайтыны жайлы хабарландыру болды. Заңды тұрғыдан алғанда жоғарғы қабаттағы пәтердің иелері бұл мәселеде кінәлі болып табылады. Дегенмен кейбір нюанстар бар. Мысалы, сапасыз құбырлардың орнатылуы, немесе жылытуға арналған ысырманы орнатқан шебердің кінәсінен болуы мүмкін деген нұсқалар бар. Кімнің кінәлі екенін сараптаманың көмегімен ғана анықтауға болады. Егер дәлелденсе, шығындарды компанияға, немесе осы құбырларды орнатқан адамға өтеуге тура келеді. Егер жылу беру туралы хабарламай, тұрғындарды жаңылыстырылғаны дәлелденсе, бұл мәселеде пәтер иелерінің кооперативі жауапты болуы мүмкін. И последний момент, кто может нести. Пәтерлерді су басудың себебі қысымнан да болуы мүмкін. Бекітілген белгілі бір стандарттар бар. Ол үшін нормадан асып кеткені туралы расталуы керек. Арман Қызбекұлы, Оксана Митюхина, Наталья Заяц, 5-ші арна.